Темір жол бойында селфи жасамақ болған ақтөбелік бойжеткен ажал құшты. Қайғылы жағдай облыс орталығының әуе қалашығы ауданында болды. Екі студент қыз суретке түспек болып, темір жолға жақын барған көрінеді. Сол кезде қыздардың бірін жүйткіп бара жатқан жүк пойызы қағып кеткен. Жедел жәрдем ауруханаға жеткізгенімен ауыр жарақаттан қайтыс болды. Жалпы өңірде жыл басынан бері 100-ден аса адам өткелден және рұқсат етілмеген жерден жолды кесіп өтпек болған кезде зардап шеккен. Ал жол көлік апатынан 17 азамат көз жұмды. Тек қараша айында Ақтөбе облысының жолдарында 43 жаяу жүргінші зардап шекті, оның ішінде 6-ы қаза болды, 39 адам жараланды. Жаяу жүргіншілерді темір жолының маңында және автокөлік жолдарының маңында сақ болыңызды сұрайды.